Ребят, еще один летит. 4 қазанға қараған түні Ресейдің Воронеж облысын дрондар шабуылдады. Ресейлік телеграм-каналдар Анинск ауданындағы мұнай базасында жарылыс болғанын жазып жатыр. Вот, нефтебаза. Горит прямо сейчас. Еще и в МС как будто бы прилетел. Если что, со стороны СХТ. Воронеж облысының губернаторы Александр Гусев дрондар мұнай базасына шабуылдағанын растады. Ол радиоэлектр құралдармен украиналық дрондар құлатылғанын мәлімдеді. Бірақ бір дрон мұнай сақтайтын аумаққа түскен. Гусев мұнай қоймасында бос цистерна өртенді деп отыр. Алдын ала дерек бойынша зардап шеккендер жоқ. Украина қарулы күштерінің бас штабы бұл облыстағы ана нефте продукт мұнай сақтау базасына шабуылдағанын растады. Украина тарабы шабуылдан кемі бір резервуар жарылып өрт болғанын айтады. 3 қазанда Воронеж облысында дрондар Бориса Глеб аэродромына да шабуыл жасады. Украиналық басылымдар ел әскері авиабомбалар қоймасы жанармай сақталған жерді және Су-34, Су-35 ұшақтарын нысана қалды деп жазды. Азаттықтың орыс қызметі жариялаған спутник суреттерден аэродромның шу қону жолағында өрт болғаны байқалады. Қару қоймасы мен ұшақтар бүлінген бүлінбегені белгісіз. Ресей қорғаныс министрлігі аэродромға шабуыл жайлы ештеңе айтпады. Ведомство 4 қазанға қараған түні Ресей аумағында 18 дронды жойдық деп мәлімдеді. 4 қазанда Ресейдің Пермь облысындағы мұнай базасы өртке оранды. Асенция ауылының тұрғындары базадағы өртті видеоға түсіріп алған. Тұрғындардың сөзінше мұнай сақтайтын орында түнгі сағат 2 шамасында өрт шыққан. Асенция, повторный пожар, участников 3:42 ночи по местному времени. Как после прилета на Украине. Ресей төтенше жағдай министрлігі жеке мұнай базасында 10 мың шаршы шақырым жер және жанармай өртенген мәлімдеді. Таңға жуық өрт сөндірілгені хабарланды. Өртке не себеп болғаны айтылмады, бірақ тұрғындардың сөзінше бұл база былтыр көктемде де өртенген. Бұл Ресейдің Курчатов қаласындағы жарылыс. Дәл осы қала маңында Курск атом электр станциясы тұр. Ресейлік телеграм каналдар АЭС маңында жарылыс болғанын жазды. А, ну тут видишь, солдатиков сейчас много выбежало, может быть, и действительно у них какой-то запас был. Ну да. Бахнуло вообще жуть. Пламя поперло. Ну, пожарка две приехала, но они не могут подойти туда, там будет жутко. Как им подходить? Да. Курск облысының губернаторы Алексей Смирнов телеграм-каналында украиналық дрон АЭС маңындағы басқа шаруашылық құрылысына түскенін айтқан. Бірақ губернатордың кеңесшісі Роман Алехин телеграм-каналында Украина қарулы күштері діттеген мақсатына жетті деп жазды. Ресейлік ВАЗа телеграм-каналы Украина әскері Курчатовтағы қоймаға шабуылдағанын айтады. Ал Украинаның арнайы қызметінің өкілдері Суспельне телеграм-каналына Украина әскерилері Курск АЭС-ине шабуылдамағанын мәлімдеген. Украинаның ұлттық қауіпсіздік кеңесінің жалған ақпаратқа қарсы орталығының жетекшісі Андрей Коваленко АЭС-ке ешкім шабуыл жасаған жоқ, ешкім де АЭС-ті нысанаға алған жоқ дейді. Курчатов қаласы Курск облысының маңында орналасқан, ал қазір Курск облысында Украина әскері операция жүргізіп, біраз жерді бақылауда ұстап отыр. Чехияның қару-жарақ жасайтын Чехословак Групп компаниясы Украинаның Украинска бронетехника компаниясымен ірі калибрлі қару жасау туралы келісімге келді. Чехиялық жеке компания Украина тарабына қару-жарақ жасауға көмек көрсетпек. Екі компания 2025 жылы Украина мен Чехияда ірі калибрлі 100 мың, 2026 жылы 300 мың снаряд жасауды жоспарлайды. Батыс қарулармен көмегі кешігіп жатқан тұста Украина қазір өз қару-жарағын, алысқа ұшатын ракеталарын жасауға тырысып жатыр. 1 қазанда Украина президенті Владимир Зеленский шетелдік қару жасайтын компания өкілдерімен кездесті. Кездесуде ол Украина жыл сайын 4 миллион дрон жасай алатынын айтқан. Бұған қоса Зеленский 2022 жылмен салыстырғанда биыл жарты жылдың ішінде Украина артиллерия мен минометке керекті жабдықтарды 25 есе көп жасады деп мәлімдеген.
BBC сайтының орыс қызметі Ресей Донецк облысындағы Угледар қаласын алу жолында мыңдаған солдатынан айрылғанын жазды. Сайттың зерттеуі бойынша теңіз әскерінің 155-ші және 40-ші бригадасы 2100-ден аса адамнан айрылған. Бұл статистикаға қаза тапқандар, ауыр жараланғандар және хабарсыз кеткендер кірген. Қаза тапқандар арасында 19 офицер, батальон командирі Цирен Лупсанов бар. Соғысқа дейін екі бригадада 5000-ға жуық адам болған. Бұған қоса Угледарда Татарстаннан құрылған алға атқыштар батальонының кемі 27 әскери қаза тауып, 60 сарбазы жараланған. Қазанның басында Ресей әскері Донбасстағы Угледар қаласын басып алғанын мәлімдеген. Бұл қала Украина үшін стратегиялық маңызды жер болған. Угледар биіктікте орналасқандықтан Украина әскері жоғарыдан Ресей әскеріне шабуыл жасай алатын. Донбасстағы бұл бекініс үшін 2022 жылдың күзінен бері шайқас жүріп, Ресей элиталы әскерилерін сотталғандарды, мобилизация мен әскерге алынғандарды Угледарға тастаған. Ресей Украинадағы соғыста қанша әскерінен айрылғаны жайлы ештеңе айтпады. Ал қазан айының басында BBC сайтының орыс қызметімен медиазона жобасы бұл соғыста қаза тапқан 72 мың ресейлік солдаттың аты жөнін анықтаған. Қазір соғыстағы ең кескілескен шайқас Донбасс аймағында болып жатыр. Украина тарабы Ресей әскері Донецк облысындағы Покровск қаласына жақындап қалғанын айтады. Қала билігінің есебінше Ресей әскері қаладан 7 шақырым жерде тұр. Қазір Покровск қаласындағы инфраструктураның 80% қираған. Бір жарым ай бұрын мұнда 48 мың адам болған, қазір қалада 13 мың адам қалған. Жергілікті билік эвакуация жалғасып жатыр дейді. Руслан Меделбек, Дидар Елеуов, Азаттық.